Жасы 70-ті еңсерген Райхан Тұрсынбаева бүгін түсін емдетуге келіпті. Әжей, сенен шасына шықала соматологиялық емді тегін алып жүргенін айтады. Батыр ана міндетті әлеуметтік сақтандыру арқылы 11 немересінде соматолог дәрігерлерге ақсыз қарататынын жеткізді. Мен жылына 2 рет, даже 3 рет болады келіп тұрамын, түсімде емдетіп тұрамын. Пенсионермін, макероинемін, мысалшын, барлығы тегін, жақсы қабылдайды өзі. Жақсы емделіп жүрмін. Мен өзім де сосын үйде немерелерім бар, постоянно алып келіп, бәрін емдетіп тұрамыз, осы жерде бәрі жақсы. Шымкентте 500 мыңнан аса тұрғынға тегін стоматологиялық қызмет көрсетілді. Олар емшарасын мегаполистегі 80 клиникада алған. Онда 10 санаттағы заматтар жүгіне алады. Ал мекеме тізімін fms.kz сайтынан көруге болады. Стоматологиялық көмек бізде тек қана жоспарлы түрде алатын болса, пенсионерлер, сонымен қатар Отан соғысының ардагерлер, жүкті әйелдер, мүгедектер, көпбалалы аналар, күміс алқа, алтын алқа, батыр ана, даңқ орденін алған аналарымыз, сонымен қатар 18 жасқа дейінгі 18 жасқа толмаған барлық жәндегі балалар осы 6 категория стоматологиялық көмекті алуға мүмкіншілігі бар. Айта кетейік, қала тұрғындарының 80% медициналық сақтандырылған. Қазір 3-ші мегаполистік 700 мың адамға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды мемлекет төлейді. Ал 62 мыңнан аса азамат сақтандырылған статусын алмаған. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Ерболат Тұрсынбай, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.